Армысыз құрметті көремен, заң тілімен бағдарламасының әр санында біз халықтың көкей кесті сауалдарына студиямызға келген мейманмен бірге жауап беруге тырысамыз. Бүгінгі бағдарламамызды Әйтекебе ауданындағы ең негізгі тақырыптарға арнамақпыз. Сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар. Армысыз құрметті көрермен, бүгінгі біздің студиямыздың мейманын таныстырып өтейін. Әйтекебе ауданы прокурорының міндетін атқарушы Айтен Нұрлан Серікұлы. Аға, қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Әйтекебе ауданында халыққа жақын болуына және олардың құқықтарын бұзуына жол бермеу мақсатта қандай іс-шаралар қолға алынып жүр? Прокуратура органдарының негізгі міндеттерінің бірі ол азаматтардың құқықтарын сақталуы. Ата заңымыздың бірінші бабында да көрсетілген. Қазақстан Республикасы өзін демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырады. Оның ең қымбат қазынасы адам және адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтары деп көрсетілген. Сондықтан күнделікті жұмыста азаматтардың құқықтары сақталуын міндетті түрде қадағалаймыз. Оның бірінші кезекте аудандық ішкі істер бөліміне алып келетін адамдарды бақылап отырамыз. Мысалға алсақ, бізде 1D жүйесі бар. Сол жүйе аудандық прокуратурада отырып компьютерден қарап отырамыз. Сол жүйе арқылы кірген адамдар 3 сағаттан артық ұсталса, біз шаралар қабылдап, ол адамдарды босатуға шара қабылдаймыз. Оны біз кабинеттен шықпай-ақ отырып көріп отырамыз кірген адамның барлығын. Сонымен бірге аудандық ішкі істер бөлімінде прокурор кабинеті ашылды. Ол кабинетте міндетті түрде күнделікті кезекшілік атқарылады, кезекші прокурор. Кезекшілік барысында аудандық ішкі істер бөліміне келіп кеткен адамдардың не үшін келгенін, кімге келді, қандай жағдайда келінді, соның барлығы сұралып отырады, қандай сұрақтарымен келді, шешілмеген. Кейбір тергеу әрекеттеріне сол жерде қарап, қатысып бірге адамдардың құқықтары бұзылмауына ықпал етіп отырамыз. Қылмыстық істер бойынша кез келген ол куә болсын, күдікті болсын, жәбірленуші болсын, соның барлық жақтында құқықтары бұзылмау үшін барлық уақытта істерді жедел оқып, сол ішкі істер бөлімінің ғимаратында істерді оқып, сол жерде қорытындылар беріп отырамыз. Бұдан басқа енді азаматтардың құқықтарына қоғамдық мүдделерді қорғау саласында да көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Мысалға алсақ, бізбен осы 2018 жылдың 8 айында кәмелетке толмағандардың денсаулықтары және құқықтары сақталуына талдау жүргізіліп, сол талдау барысында ауданымызда 7000 үстінде кәмелетке толмағандар бар екені, сол кәмелетке толмағандар ішінде мүгедектер бар 80 үстінде. Барлығының емделу құқықтары, денсаулықтарын сақталуы. Сол үшін оларды халық денсаулығын сақтау туралы заңымызға сәйкес олар скринингтен міндетті түрде өтіп отыру керек. Өздерінің мерзімдері бар. 3 ай, 6 ай, 1 жыл әр баланың өзінің өтетін жеке несі болады. Жоспары скринингтен өтеді. Сол скринингтен өтпеген балалар анықталды 400-ден үстіндегі. Сол бойынша біз аудандық ауруханаға ұсыныс енгізіп, нәтижесінде барлық скринингтен өтпеген балаларды қайтадан скринингпен өткізді. Оның ішінде скринингтен өткен кезде балалардың алғашқы қандай аурумен ауыратын анықталады сол жерде. Осындай жұмыстар жүргізді. Сонда бізде 400-ден астам баланың құқықтары қорғалған болып саналады. Өскелен ұрпақ қоғамымыздың ең негізгі бөлігі. Болашағымыз деп үміт артып жүрген жастарымыз бүгінгі таңда мемлекет тарапынан қолдауды көріп жүр ме? Жалпы қамқорлықты сезеді ме? Дәл осы сауалға сіздер біздің бағдарламамыздың арнайы айдарынан жауап ала аласыздар. Мен мемлекеттің тарапынан қамқорлықты сезінемін. Себебі біріншіден оқу бізге тегін болып келеді. Біз отбасымызбен бірге көп уақытты өткізу үшін
оқу бағдарламасын 5 күндікке ауыстырды. Мен тәуелсіз елдің ұрпағы болғандықтан еліміз бізден жарқын болашақты күтеді. Бала туылған сәтте жауапкершіліктің барлығы атанан мойнына ілігеді. Ал біздің қоғамдағы құқығымыз мемлекеттің назарына ілігеді. Кәдімгі қарапайым өмірдегі біздің құқығымызды айтатын болсақ, барлық ата-аналарға да оқушыларға таныс түнгі рейд шарасы. Бұл біздің жеке бас қауіпсіздігіміз үшін арналады. Ал одан кейін мысалға көшеде кетіп бара жатқан кезде бір дөрекі әрекеттерге ұшырайтын болсақ, онда біз бөлімшеге барып өзіміздің құқығымызды қорғай аламыз. Міне осылайша бала және қоғам арасындағы құқықтың әсерінен саналы да салауатты болашақтың қалыптасатындығына біз толық кепіл бере аламыз. Мен мемлекет тарапынан қолдауды толықтай сезінемін. Соңғы 2 жылда біз кітаптарды тегін алып жатыр және 6 күндік кестені 5 күндік кестеге ауыстырды. Қазіргі таңда біз зайырлы және егеменді мемлекетте тұрып жатырмыз. Ата заң қабылғаннан бері біз олардың ережелеріне бағынамыз. Әрине, мемлекет тарапынан біздерге барлық жағдайды жасап отыр. Мысалы, тегін емделумен, тегін оқулықтар және де тегін біліммен қамтамасыз етуде. Мен білетін бір-екі заң бар, соны айта кетейін. Өз пікірін білдіру және де басқаның пікірін тыңдау. Екіншісі, біреудің ар-намысына тиетін сөз айтпау. Үшіншісі, кәмелет жасқа толмаған балалардың кешкі сағат 9-дан кейін көшеде ата-анасыз жүруге болмайды. Менің пікірім 50-50, өйткені кей жағдайларда қорғау органдары қол үшін соза алмайды. Мен осы жағдайларды туыстарымнан көрдім. Келешекте осы жағдайлар дұрысталады деп ойлаймын. Мемлекетімізде болып жатқан қамқорлықтарды сезінемін. Себебі біз көшеде немесе автобуста келе жатқанда құнды заттарымыз жоғалып кетсе, мемлекет барлық жағдайды жасайды. Сондықтан да мемлекетімізде жаңа заңдар қалыптасқанына ризамын. Қазақстан Республикасының ата заңы қабылданғаннан бері түрлі баптар, заңдар қабылдана бастады. Оқушыға тыйым салынатын заңдар да баршылық. Олар мектеп қабырғасында жүріп, дөрекілік, немесе әдепсіздік таныту, балағаттық сөздер мен боқтық сөздер айту сынды жатқылықтар. Қамқорлық ең алдымен отбасынан басталады. Кейіннен мемлекет сені өз қамқорлығына толықтай алады. Жалпы мен егеменді Қазақстанда еш алаңсыз тату-тәтті өмір кешіп жатырмын. Тегін оқулық, тегін мүмкіндік, тіпті керек десең барлық жағдайлар жасалған. Менің барлық құқықтарым қорғалған. Мен толықтай ризамын. Кез келген еңбек өз уақытында бағалануы керек. Өткен жылда азаматтардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарының бұзылуына, нақтырақ айтсам, еңбек ақының уақытылы төленбеуіне жол берілген жағдайлар болды ма? Егер тіркелген болса, сіздердің тараптарыңыздан қандай жұмыстар жүргізілді? Ағымдағы жылы аудан бойынша еңбек ақы қарызы болған жоқ. Еңбек ақы қарызы бұрын 2017 жылы болған бір Сарат ауылында жөндеу жұмыстарын жүргізген мердігер компания жұмысшысымен шартқа отырмай жұмыс қалған адамдарды сонымен жұмысшы сатып ақыларын толығымен төлемеген, жартылай төлеп, жартысын бермеген. Сондай дерек тіркелген. Ол бойынша біз облыстық еңбек инспекциясына хат жолдап, сол еңбек инспекциясы мердігер компанияны жауапкершілікке тартып, барлығының еңбек ақыларын толығымен төлеттірді. Одан бөлек бізде еңбек заңнамасының сақталуы жаңа қосымша ақы төлеу бойынша ауыр қиын жағдайда жұмыс жасайтын жұмысшылардың қосымша ақыларын төлеттірдік. Өткен бағдарламада да айтып өткенбіз, сол 2017 жылы анықталған дерек бұл. Аудандық білім бөліміне қарасты барлық мектептерде от жағу қазандықтары бар. От жағу қазандықтарында көмірмен жағылады. Сондықтан көмірмен жаққаннан кейін ол ауыр еңбек түріне жатады. Оларға базалық лауазым бағаларына қосымша үстемақы төленуі қажет ауыр жағдай жұмыс жасаған үшін. Аталған үстемақы төленбеу деректері анықталып, сол бойынша аудан әкімінің атына ұсыныс енгізіліп, аудан әкімімен бюджеттен ақша қарастырылып, аудандық білім бөліміне беріліп, 170-ден астам от жағу қазандығының жұмысшыларына, от жағушыларға үстеме ақы төленді.
Еңбек шарты жұмысының кепілдігі жобасын іске асыру мақсатында қандай жұмыстар жүргізілді? Қазіргі уақытта еңбек шартын жасасу барлық кәсіпкерлік субъектілерімен жұмыс жасалуда. Оларға түсіндіру жұмыстарымен Атамекен жаңа кәсіпкерлер палатасында кездесулер өткізіп, оларға түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Қазіргі уақытта аудандағы түгелдерлік 90% жұмыс берушілер мен жұмысшылардың арасында шарттар еңбек шарты толығымен жасалды. Оны өзіміз еңбек инспекциясы арқылы және аудандық кәсіпкерлік бөлім арқылы соны бақылап отырамыз. Мысалға айтсақ, бір ауылда Комсомол селосында және Қарабұлақ селосында орналасқан кемпинг. Екеуінің иесі бір адам, бір кәсіпкер екі жерден ашқан. Онда 50-дің үстінде адам жұмыс жасайды. Біз барып сұраған кезде бірде бір адамда еңбек шарты болған жоқ 2017 жылы. Сол жерде біз ол адамдармен түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, ешқандай жазаға тартпай, тек ескертіп, бұл еңбек шартынсыз жұмыс жасауға болмайтындығын айтып, оларға әлеуметтік сақтандыру, зейнетақы қорына аудару керек. Сондықтан еңбек шартын жасасу туралы оларға түсіндіру жұмыс жасаған нәтижесінде барлық жұмысшылармен еңбек шарты жасалып, қазіргі уақытта оларды әлеуметтік сақтандыру, зейнетақы қорына түгелдей қаражат аударылып отыр. Нұрлан Серікұлы, мүгедектердің құқығын қорғау жөнінде не айтасыз? Жалпы мүгедектер бойынша біз енді бірінші кәмелетке толмағандарды айта өтсек, ауданда 80-нің үстінде кәмелетке толмаған мүгедек балалары бар, 18-ге толмаған. Осы балалардың құқықтары сақталуына үнемі талдау жасап отырамыз және оларға сабақ беретін мұғалімдер, негізі 10-16 мүгедек бала үйінен оқылады ауданда. Оларға барлығы 72 мұғалім сабақ береді үйден оқытуға. Осы жағдайды талдап қараған кезде үйден мүгедек баланы үйден оқытатын оқытушыларға үстемақы төленуі қажет. Еңбек туралы заңнамаға сәйкес 50%-ға дейінгі үстемақы төленеді. Осы жағдай төленбеген анықталып, сол бойынша аудандық білім бөліміне ұсыныс енгізіліп, нәтижесінде білім бөлімінің экономисі дұрыс есептемеген қаражатты, сондықтан оларға қосымша ақы төленбей қалғандығы анықталды. Осы ұсыныс нәтижесінде барлық 72 мұғалімге 2017-2018 оқу жылындағы алмаған үстеме ақылары төленіп, олардың еңбек құқықтары қорғалды. Және заңбұзушылыққа жол беріп, осындай заңбұзушылыққа жол берген лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Бұдан бөлек аудандық салық басқармасына жүргізген талдау нәтижесінде мүгедектердің салықтарын толығымен төлеп отқандары белгілі болды. Бірінші, екінші топтағы мүгедектер, жалпы мүгедектер жер салығынан, мүлік, көлік салықтарынан босатылған. Аталған салықты соған қарамастан босатылғаны төлеп отқан, ол жөнінде салық басқармасы оларға түсіндіріп айтпағандықтан орын алған. Осы дерек бойынша да біз салық басқармасына ұсыныс енгізіп, нәтижесінде ол бұрынғы төленген салықтарын кері қайтару жұмыстарын жүргізуде. Ауыл тұрғындарының жалпы жағдайы қалай? Көбісі бүгінде қалаға көшіп әлек. Ал ауылда қалған тұрғындардың жағдайын сіздер ескеріп жүресіздер ме? Сұрағыңыз орынды. Енді біздің ауданда қазір 20 мыңның үстінде халық тұрады аудан бойынша. Аудан орталығы Комсомол селосында 9 мыңның үстінде адам тұрады. Комсомол селосына жақын орналасқан аудан орталығына Талсай деген село бар бізде. Комсомол селосы аудан орталығы болғандықтан ол жерде халықтың қазір шоғырлануы жақсы. Бұл жерден көшіп кетуші адамдар жоқтың қасы өте аз. Қазіргі уақытта бас жоспарға сәйкес жер учаскелері беріліп, Комсомол селосы бұрынғыдан 2 есеге дейін өсіп отыр. Қазіргі уақытта 2016 жылдан бастап газ құбыры тартылды. Жеке тұрғын үйлердің барлығы газбен қазір қамтылып болды. Қазіргі уақытта
талсай селосына газ құбырын жүргізу жұмыстар жүргізіп жатыр. Сондықтан ауданнан көшіп кетушілер бұрынғыдай емес, қазір азайды. Қазір орнықталып, тұрақталды жағдай. Нұрлан Серікұлы, бүгінде ауданда ең жиі тіркелетін құқық бұзушылықтың түрін айтып өтсеңіз. Ұрлық ең көп орын алатын. Біз талдау жүргізген кезде ең бірінші жалпы қылмыстың 50-ден астам пайызы ол ұрлыққа келеді. Ұрлық ол адамдар өздерінің мүліктерін қараусыз қалдыру салдарынан орын алады. Мал ұрлығы болып жатады. Мал ұрлығы негізінен қараусыз далада жүрген малдар ұрланып жатады. Қорадан мал ұрлану дерегі 2016 жылдан бері әлі тіркелген жоқ аудан бойынша қорада ұрланған. Тек қана далада бос жүрген малдар. Сондықтан әрбір ауылда айыппұл тұрақтарын ашу қолға алынды. Қазіргі уақытта аудан бойынша 5 ауылдық селода айыппұл тұрақтары ашылды жануарларды қамайтын. Ол жерге көшеде қараусыз жүрген малдар болса жануарлар, оларды айдап келіп қамап қояды. Иелерін құлағында олардың сырғасы болады, немесе таңбаларына байланысты иелерін шақыртып, оларға әкімшілік құқық бұзушылық хаттама толтырылады. Соның нәтижесінде ұрлықтар азаюы тиіс деп ойлаймыз. Әркім өз малын қараса. Мысалға алсақ, осы жақында бір тіркелген не болды, дерек болды. Малын, сиырын сауып алады кешкісін, қайттан жайыла берсін деп қорасынан шығарып жібереді. Ертегісін тұрғанда сиыр жоқ. Сол оны ұрлап кеткен. Сондықтан өзі қараусыз шығарып жібергеннің нәтижесінде. Жылқы малда далада жүреді, оларға қараусыз жүреді бақташы жылқылар. Олардың көбісі сол далада бақташысыз қамаусыз жүрген жылқылар көбіне ұрланып жатады. Сондықтан бізде кәсіпкерлерді жаңа малшыларды шаруа қожалықтың иелерімен жинап, барлығына түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, әрбір жылқының басшылары болады айғыр, солардың мойындарына GPS трекерлер орнату туралы түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Қазіргі таңда 2 шаруа қожалық ауданда GPS трекерлер орнатты жылқыларына, олар өзінің ұялы телефон арқылы жылқының қай жерде жүргенін көріп отырады. Әйтеке би ауданында 2017 жылдың 8 айдағы қорытындысы бойынша 123 қылмыс тіркелді. Ал ағымдағы жылдың 8 айында 84 қылмыс тіркелген. Ауданда көбіне тіркелетін қылмыстың түрі ұрлық бойынша 2017 жылдың 8 айында 63, 2018 жылдың 8 айында 37 қылмыстық іс тіркелді. Назарыңызға ұсынылып отырған мәліметтен байқағаныңыздай, қылмыс оның ішінде әсіресе ұрлыққа байланысты қылмыстық істер жылдан жылға саны азаюда. Енді жаңалықтармен бөлісе отырайық, ағымдағы жылы қандай жаңа жобалар іске асырылуда? Жалпы тіркелетін қылмыстардың жартысынан көбі ұрлық болып саналады. Сондықтан енді ұрлықтың алдын алуға байланысты бізде көршінің бақылауы деген жоба іске асырылуда қазіргі уақытта. Осыған сәйкес біз ауданның тұрғындарымен кездесіп, олармен әңгімелесу, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, көп пәтерлі үйлерге домофон қою, кіреберістеріне темір есік, кодовый замоктар қою жұмыстары жүргізілуде. Және барлық енді ауылды жер болғаннан кейін негізінен жер үйлер болғандықтан жер үйлерге есігінің алдына кетіп тұрған бөтен өзге машиналар немесе адамдар жүрсе өзге бейтаныс танымайтын сол жағдайларда полицияға хабарлау, олардың түр түсін бақылап анықтап қалуға, қандай машина келіп тұр нөмірін, ұрлық жасап жүр ма, өзге адамдар жүрсе бірден учаскелік инспекторыңды біл деген тоже жоба жүргізгенбіз. Сол арқылы біз барлық үйлерді аралап әрбір үйге тараттық жадынамалар. Полиция учаскесі инспекторының суреті бар онда, телефон нөмірі, байланыс, ұялы телефоны, жұмыс телефоны, қалай хабарласуға болады, барлығы жазылған ол жерде. Ескертулер барлық үйлерге таратылды. Солар арқылы олар келген уақытта хабарлай алады, мына жерде күдікті бейтаныс адамдар жүр, бұл немен айналысып жүрген. Сондықтан көршінің бақылауы деген жоба осы. Көршілердің үйіне келген адамдарды қарап отыру, көшеде
болуаткан келген кук булушулукка түйбүшүлүк таанытып, кабарлоо тууралуу сондай жоба жүзөгө ашырып жатыр. Жана бардык жеке үйлөрдө болгон урлуктардын көбүсү аулада турган алюминий флягтар болот, жана металл үйдө жаткан кажет эмес металл буюмдар жатат аулада. Сол металл буюмдардын урлоо деректери кездешет. Сондуктан биз менен барлык металл кабылдоо орундары менен жеке кәсіпкерлер менен түшүндүрүү жумуштары жүргүзүлүп, олардын барлыгына эскертүү берилип, урлук затты кабылдаган жагдайда жоопкерчиликке тартылатындыгы тууралуу кылмыштык. Жана казыркы убакта барлык металл кабылдоо орундарында журналдар ачылып, ода акелип металл тапшырган адамдар толугу менен анкеталык данныйлары жазылат. Ол адамдардын ким келип, кай убакта кандай металл тапшырды, кайдан алганын өздөрү жазып кетет барлыгы. Жана жеке көлүктөрүнүн көчүрмөлөрүн түшүрүп алып калат. Сондуктан металл сынктарын урлоо казыркы убакта токтотулду деп айтууга болот. Нурлан Серикулов, биздин бүгүнкү тақырыпты ашып, халықтың сұрақтарына жауап бергеніңізге біз алғыс айтамыз. Жалпы өзіңіздің күнделікті жасап жүрген еңбегіңізге толағай табыстар тілейміз. Рахмет, сау болыңыз. Құрметті көрермен, бүгінге осы, тек амандықта жүздесейік.